Ғаламторда Аль-Қайда содырлары тұтқынға алған жапондық тілшінің жаңа суреті пайда болды. Онда ер адамның қолындағы қағазда «Өтінемін, көмектесіңдер, бұл менің соңғы мүмкіндігім» деп жазылған. Күншығыс елінің сыртқы істер министрлігі оның Дзюмпе Ясуда екен растап отыр. Жапон азаматы өткен жылдың жазында Сирияда тұтқынға алынған еді. Тілші онда әріптестері жайлы материал жазуға барған болатын.